Баршаларыңызға қайырлы күн. Бүгін сіздермен өте дәмді, ең керемет синабондар дайындайтын боламыз. Үйде бар заттармен өте керемет болып шығады. Жұмсақ. Видеоны соңына дейін көруді ұмытпаңыздар. Бізге ең алдымен жылы сүт қажет. Және де шым тұзымызды саламыз. Бір ас қасық ашытқымызды салып, жақсылап венчикпен араластыратын боламыз. Біздің дрожжымыз толықтай еруі қажет. Енді құмшекерімізді саламыз. Және де сары майымызды ертіп алатын боламыз. Міндетті түрде еріген болуы қажет. Енді барлығын жақсылап араластырамыз. Майымен араласып, құмшекері еруі керек. Бір жұмыртқамызды саламыз. Барлығын жақсылап араластырып, дайындап алатын боламыз. Біздің сұйық массамыз дайын. Енді ұнды осылай жақсылап аз-аздан салатын боламыз. 600 немесе 650 грамм ұн саласыздар, одан көп салмаңыздар. Бізде жұмсақта орташа тесто шығуы қажет. Осылай дайын болды. Енді бетін жауып, орап, бір жарым сағатқа қойып қоясыздар ашығанша. Біздің қамырымыз жақсы көтерілуі қажет. Енді бізге құмшекер және де корица қажет. Видеода көрсетілгендей екеуін жақсылап араластырып аласыздар. Біздің тестамыз жақсы көтеріліп ашыды. Енді жұқа етіп жайып алатын боламыз. Видеода көрсетілгендей бөлме температурасында еріп тұрған сары май немесе газға ертіп алсаңыздар да болады. Осылай барлық шетіне жақсылап жағып шығасыздар. Содан соң корица мен құмшекерімізді толықтай осылай барлық шетіне сеуіп шығатын боламыз. Енді осылай қатты тығыз қылмай орап аласыздар. Осылай бекітіп алатын боламыз. Кішкене осылай созсаңыздар да болады. Енді бізге жіп қажет. Жіппен осылай бөліп аласыздар. Пышақпен кесуге болмайды, әйтпесе мыжылып, формасы құртылып кетеді. Осылай противенге арасын кішкене ашып салыңыздар. Өйткені біздің синабондар көтеріліп, бір-біріне қатты жабысып қалуы мүмкін. Формасы дұрыс болмай, өте керемет болып шықты тесто. Осылай пісіп шықты, өте керемет болып, қызарып. Осы ішінде корицаның иісі өте ерекше шығады. Дәмі де өте дәмді. Енді бетіне крем жасайтын боламыз. 2 түрлі крем жаза кетемін. Сол жерде өзіңізге ұнаған жасайсыз. Мен мына жерде қаймақ пен құмшекерді жақсылап араластырып жатырмын. Сахарный пудра қоссаңыздар да болады. Немесе творожный сыр мен сары майды жақсылап миксерлеп жағасыздар. Осылай бетіне жағып шығатын боламыз. Егер сіздерге ұнамаса, крем жақпай қойсаңыздар да болады. Өзі де тәтті. Осылай ыстық күйінде жағып шығатын боламыз. Барлығына бірдей етіп. Сіздерге видео ұнаса лайк басып, комментарий қалдырып кетіңіздер. Менің каналыма тіркелмеген болсаңыз, тіркеліп, қолдау білдіріп кетіңіздер. Осылай біздің синабондарымыз дайын, жұмсақ, керемет болып шықты. Енді сіздерге ішкі бөлігін кесіп көрсетейін. Өте жұмсақ. Осылай іші де толықтай пісіп, керемет болып шықты. Баршаңызға